Алматы облысындағы Іле алатауындағы Groundmaster 400 толқында сантиметрлік диапазон бойынша жұмыс істейтін 3 координатты радиолокациялық станциялар жасайтын кәсіпорын ашылды. Франциялықтар бірлесе түзілген жоба Қазақстан әуе күштерімен қатар көрші мемлекеттердің де жетістігін қамтамасыз ету үшін Орталық Азияда алғаш рет жүзеге асырылып отыр. Қазақстанда шығарылатын радиолокациялық станциялар техникалық сипаттамасы бойынша әуе кеңістігін бақылауға арналған әлемдегі ең үздік үлгінің бірі болмақ. Кәсіпорын жұмысын қолға алған Гранит Талас Электроникс серіктестігінде 150 жұмыс орны ашылды. Бар әуе объектілерін бәрін бұл көріп отыр қазір. Бізде кіші төмендікте де, әр төмендіктерде бәр жерде. Біздің мемлекетіміз үшін бұл біздің әуе шалуға қарсы күштердің радиотехникалық әскерлерін дамытып отыр.